пайдаға қонығып түнгі 11-ден кейін жұмыс істеген бизнес нысан иелері айыппұл төлейді Бары лицензиясынан айырылады да төтенше жағдай режимі әлі аяқталған жоқ бір тәулікте тәртіп бұзған жүзден астам тұрғын әкімшілік жауапкершілікке тартылды қалада тыныштық орнап тіршілік бұрынғы қалпына келген тәрізді тек блок бекеттер ғана төтенше жағдай режимінің әлі бар екенін қаперге салғандай құжат тексеру көліктерді қарау елордада алты бақылау өткізу бекеті тынымсыз жұмыс істеп тұр на данный момент активных сопротивлений арагідік айтқанға көнгісі келмей мінез көрсететіндер болмаса ашық қарсылық білдіріп жатқандар кездеспейді кез келген жағдайға түсіністікпен қарауға тырысамыз десе де блок покеттерде тәртіпке мүлдем бағынбай ашықтан ашық қарсылық білдіргендер жоқ тәртіп сақшыларының қалаға кіріп шыққан көліктерді мұқият тексеру зая кеткен жоқ төтенше жағдай басталғалы күштік құрылымдар алпыстан астам қару мен оқ өтпейтін кеудеше тәркілеп ұрлық жасады деген бірқатар күдіктіні қолға түсірді қазіргі таңда неге десеңіз біз осы блок бекеттерде мысалы ұрлық жасаған азаматтар өзге жақта басқа да өңірлерде іздеу жарияланған азаматтар ұсталынып жатыр сонымен қатар мынау жаңа айтып отқандай заңсыз қарулар біз тәркілеп жатырмыз қаңтардың бесінен бері елордалық тәртіп сақшылары 500-ге жуық адамға айыппұл салған оның қырық екісі тұтқындалды елордада төтенше жағдайдың аяқталуына бірнеше ғана күн қалды сондықтан тәртіп сақшылары түнгі 11-ден таңғы жетіге дейін жалғасатын коменданттық сағатқа сабырлықпен қарауға шақырады ернат мелісұлы динар әбдірова марат диханбаев хабар 24.